Кет, кет, кет. Не істеп отырмыз? Актив залға барайык. Михон, ақшаны алып ал. Болды, болды. Ешкім ұрлап кеткен жоқ қой, а? Ой, арамызда ұры жоқ, ағай. Ішінде ақшасы түгел шығар, а? Түгел, түгел, ішін, жаңа, шайға деп 150 теңге алдым. 150 теңге алдым, ішінде 150 ақ теңге қалмасын оған. Қазір жеңімпазымызға 150 теңгелік пирожки деп беріп тұрмын, а? Болды, кеттік шайық, Михон, жүр, жүр, жүр. Наргиза, үйдегілер пасылқа сап жерді ма? Неге? Соғым сойып, дарозын сұмға асап жерген сияқты ол. Қош. Ә, бірақ соғымдары майлы екене. Ай, я, сол диван ғой. 200 мың теңгелік, е? Содан сіздерге тапсырыс берейін деген едім. 2 сағатта алып келесіздер ма? А, онда... Болды-болды әкеле беріңіздер. 2 сағатта үйде болам, я. Ақшысын кегеннен кейін төлейм. А, әкеле беріңіздер. Жарайды. Аха, жақсы. Не отызай, апай? Бүгін сайыстан жеңсем диван алам деп отырсыз ба? Кетші қай-қайда анықты. Мен қатыспаймын ғой. Сіз қатыссаңыз, басқа қыздар қуанатын шығар. Ең болмаса бір адам жеңетін болды. Қыздар не істеп отырсыңдар? 5 минутта кейін бастаймыз. Тез-тез дайындалыңдар. О, ассалаумасыз ба? Ағап шеу құп су кәдімгі. Бол, дайындалыңдар. Бүгін грандиозный шоу болып керек. Жарайды ағай. Грандиозный шоу болады ағай. Мереке, не істеп алғансың? 200 екенсің. Бір жағы ұл, бір жағы қыз. Негізі екеуі де қыз ғой, а? Түрің боянғанға дейін, боянғаннан кейін болып тұру. Қызық болды. Өзіңе қарап аш. Ана, заттары симай, нығыздап, тығып-тығып, замогы жабылмайған дорожный сумка ұқсап отырсың ғой. Мынаның тұрысына газет сататын будка ұқсап. Дейсің ба, жүзім? Ал, ұялма. Кім, Зоя, жесей? Жүзім жесей? Рахмет. Жесей. Ап, олама? Жүзім ай. Жесенгіш, біз жесінде қойды қойсын бас екенің алдына. Тәтті ма? О, бастасаңдар! Бастаңдар, ей! Мен айттым, болды. Армысыздар, армысыздар, мұғалімдер, әзжандар, білім іздеп, ине мен құдық қазғандар демекші, университет аруы сайысымызды бастаймыз! Ең алдымен таныстыру сайысын бастайтын ортаға Ербол қызы Әселді шақырамыз! Орта жүзден тараған арғын деген ел болам. А, руы арғын екен ғой. Орта жүздің қызы. Ербол мен сәуле өсірген Әсел деген мен болам. Үйімізде үшеуіміз екі інім бар. Екі бал қызым болады екен ей. Үйімізде үшеуіміз екі інім бар. Пасыге, осы қыз мықты қызым ба қыз. Осы алу керек қой негізі. Күштері қара нардай. Әпкелерім бар нар қазандай күштері. Сен мұнаны ғой. Ау, өлең қылып бастап, артын әңгіме қылып кетті. Мысырлардың қыздарындай әдемі. Екі әпкем бар мысықтай ең әдемі. А, басеке, үйінде кім бар екендерін айтамай тұр ғой. Мысық, түйе дегендерді айтып отқанымыз. Келесі сайысымыз ас мәзірі. Ә, бәсі содан бастамайсыздар ма бағынадың бірі?
істейсеңші, қасыға? Мына толған айды айтам да, рожки істеп, палау істеп, әдем дайындап кепті. Сіздердікі не? Қабық па? Сиырға берілсе. Құр екенді. Қасысқаннан кейін істеп, көңілде қонатын тамақсы көріп, тамақ қазанға жайлы. Асып-осын, жебеш. Не болды? Ха? Кән сен де әсені өсі ма? Тыңдаусы, мені. Мені. Рахмет, мінекей кешіміз одан әрі қызып келе жатқан секілді. Келесі кезең сән сайысы. Бұл сайыста қыздар өз фантазиясымен киім үлгілерін киіп келуі керек. Еніше қыздарды ортаға қарсы алайық. Шапалақ қошып етер. Михон, нағыз кейімін өлтір жіберіпті, скамфорттан әдем ұлып жаса болыпты. Осы қыз бен неге жүрмейсің? Неге? Зату кезескенде ішің піспайтты, скамфорт шеше отырасын. Кейім әдемеген, дар өзің сұңғадан тіге саған екен, ауылдана пасылық сай жүреді ол, сол сияқты. Осы қыз өз бір ерекше екен әлі. А? Тамағы да зор болған мұны. Палау жылғының әтін. Жей беріп, жей беріп біз ол. Қонша... Қай, бірмейді мен келім. Не болды? Кісі осын айтам. Анализ тапсыруға кетті. Наргизаның көйлегі әдемі болып тұр қараңыздар. Тек қана матадан тікті деген өмесе әдем қыр? Әні? Наргиза ақылда кенді, матадан тіктеп қалғандар қағаздан тіктеген ақмақ. Мүлікте, іштен кесті жоқ. Күшті Наргиза. Молодес, Наргиза, молодес. Күштісі. Рахмет! Мінекі сән сайысын бағалай отырыңыздар. Ендеше келесі кезеңге көшейік. Келесі кезең өз өнерін көрсету. Сахнада өз өнерімен Наргизаны қарсы алайық! Айналайын. Таусы бұл-бұл сияқты, я? Роза әлі қожан сияқты. Ән салшы Роза, Ән салшы Роза. Мені енді таза бұл. Ама, мұздай чирвен жевап, бағам бұл сияқты. Вообще сені бұл. Енді қатысушыларды марапаттау үшін ортаға менің бас екен Арсен Амангелдіұлын шақырамыз. Маладес, маладес. Сайыс өте жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Барлығын ұнады ғой, өте керемет өтті. Енді қазір енді жеңілдің бе, жеңдің бе қатысудың өзі мәртебе дейді қыздар. Сондықтан қазір мен жеңімпаздың есімін атаған кезде Наргиза, сен жа өлің айтқандағы дауысыңмен ұрыс шығарып жүрмен әжерде. Ал Толғанай, сен дарыжын сумкаларын жинап алып ауылыңа қайтып кетіп жүрмен. Жеңімпаздың есімі алты әріптен тұрады. Бұны енді скандворд киіп алған қыз табады деп ойлаймын. Жалпы белгілі сияқты жеңімпаздың есімі. Онда хабарламай тұрып, бір минут. Мереке. Мұрат болыпты сонда. Мереке. Ура!
менің қызым боласың. Жоқ. Жоқ болса, сағанда жоғы. Бүгінгі сайыстың жеңімпазы Толғанай! Құттықтаймыз, Толғанай! Ай, рахмет, қызым! Алло? Алло, я-я, абай 26, я 26-ын шүйі ғой. Болды, қазір ақшан апарымыз сіздерді, болды. Аха, жарып. Кетші бұл, немей жүрсі мен алдым? Менімес тұп сүретін адам таппай қағынды. Кет бір құр. Кетсе бір. Білгенмін алатынды, рахмет. На, айтпақшына конверттің ішінде 200 мың теңге бар, 200 мың. Санау ал. Қыздым, 200 мың теңге. Диванды алмайтын болдым. Ақшамды жоғалтып алдым мен диван алатын. Кешіріңіздер, сау болыңыздар. Өмір тосын сыйға толы, біз күткендей болған жоқ. Әрине 200 мың теңгені аяймыз, дегенмен Толғанайды құттықтаймыз. Ағай, бүгінгі күн үшін сізге алғысым шексіз. Давлениемді көтергенің үшін саған шексіз алғысым. Ағай, мынау сізге көмектескеніңіз үшін. Жоқ, жейтін нәрселер болса, өзің жей бер, мен тойдым. Жоқ, жейтін емес, киетін. Көйлегіңіз үстіңізде тосын. Рахмет. Сау болыңыз, ағай. Көйлегім тоза ма? Жоқ, көйлекті киіп үстін тосып кете ма? Қой. Мә, күшті өтті мәне, маған ұнаған жоқ. Ой, бай, қызды. Бақ, ұнамайды үшін деттен сонда нәрсе. Толқан, не әкелдің? 200 мың теңгеме әжеме телевизор алып келіп едім ғой. Сұлу немересінің сұлығының пайдасын көрсін деп. Біздің тұрғыштарын пысық. Түф, не деген әдемі платочка мынау? Бұл платочек емес, бұл шарф. Ол бізге шарф, саған платочка болып тұр ғой. Қой, мен мұнан көтеріп қой жерейін. Батыр ғой, а? Батыр. Өзі сияқты бір батыр жігітті ауласа, не деген? Неше түрлі батырлар өмірге келетін еді. Көмектесек пайлы. Жоқ. Тока? Тоғаш, сіне бәрі дұрыс ба? Бәрі дұрыс ба, жаңыз? Бер маған ғой. Сұлулық ба? Жоқ, ақшан айтам. Тоғаш, дайынсың ғой, а? Көріңге. Жүрегің нормалі ма? Бір, екі, үш. Екіге бөліні қалыпты. Зәті күшті емес ма? Екі деген сөз, ол екі телевизор деген сөз. Бірден ана қолағы үйе қойасыңдар, бірден асеге қойасыңдар. Асеге қоятын телевизорға пульт алу керек болып кетті. Пульт алып салып қояр. Пульт жамай қолында. Бүгінгі күн мен үшін өте қызықты болды. Себебі мен университет аруы атандым. Ертең әжеме екі телевизор аппаратын болдым. Ал мереке болса, Арсен ағайдың қолын қайтарды. Аселя болса, Михон ағайға көмектеспеген үшін ренжіп қалды. Бірақ бұның барлығы ертеңгі күні дұрыс болады деген сенімдемін. Әлі алда талай қызық күндер бар. Нанқарыш, әжептер дүние келген. Ақшаға келген шәріктімен жарып-жарып жұртып жұртып. Ақшаның қадыры білмейсін. Ой, бұларды әйтерінен қарыш, дүниеге ке. Ой бе! Мұржаған жүзік бі? Ой бай!
Алло, саламатсыздар ма? Мен ғой. Диванда келе беріңіздер, шақшамтың.